Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі төрағалық қызметіне кіріскені туралы әлемнің бұқаралық ақпарат құралдары кеңінен талқылап жатыр. Осыған қатысты халықаралық танымал In-Depth News жаңалықтар сайты былай деп жазды. Орталық Азиядағы еңсесін тіктеген ел өз тарихында алғаш рет Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіндегі төрағалықты қолына алды. Қазір әлем қауымдастығы Қазақстанның осы бірегей мүмкіндікті пайдаланып, халықаралық қарым-қатынастың жаңа үлгісін жасау үшін қандай шараларды жүзеге асырады деп назар аударып отыр. Халықаралық ақпарат порталы сондай-ақ Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болып сайланғанда президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ұйым жүйесін 21-ші ғасыр сын-қатерлеріне бейімдеуге күш саламын деп уәде еткенін де атап өтті.